Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Винтиго ТВ. Достар, мен бұл каналдың жаңа иесімін. Бұл канал менің осыған дейін ағамдікі болды. Енді ағам өзінің сабақтарына байланысты бұл каналды маған бере салды. Өздеріңіз көріп тұрғандай, менің атым Оразалы, жасым пинк, жасым 12-де, жетінші класс оқимын. Кешіріңіздер, қазір кішкене пинг ұстап тұрады. Жетінші класста оқимын, мен Алматыда тұрамын. Енді сіздер маған мотивация, мен сіздерге мықты контент болады. Сол сіздерден мотивация күтемін. Ертең таңертең жаңа видео шығатын болады, қарап кетіңіздер. Енді осы каналды, егер сіз жаңадан келіп отырсаңыз, 300 подписчикке жеткізіп тастайық. Мен қаттыға осы каналда 1000 подписчик болғанын қалаймын. Сондықтан егер күштеріңіз келсе, мыңның жартысы, 500 подписчикке жеткізіп тастайықшы, өтініш сіздерден. Сондықтан мен танысқаныма қуаныштымын. Менің атым Оразалы, жаңа айтқандай, мен жетінші, Алматыда тұрамын. Егер өзім туралы айтып кетсем, осы каналның осыған дейін болған Ибрахим, ол менің почти туған ағам, менің әкемнің туған інісінің баласы. Ол, өкінішке орай, сабақтарымен қол босамай, каналды маған сыйға тарта салды. Енді сондықтан егер каналдан отписаться етіп кетесіздер деп ойламаймын. Қатты мені қолдап, каналға егер жаңадан келіп отырсаңыз, каналға тіркеліңіздер. Және де сіздермен бірге болған Винтиго. Мені күтіңіздер. Сау болыңыздар.